Бағдарлама демеушісі Алматы қалалық клиникалық ауруханасы. Бүгінгі бағдарламада көретіндеріңіз: буын ауруының жаңа емдеу тәсілі туралы айтатын боламыз. Әнші Каляның таңы қалай басталады? Балалардың күнделікті көріп жүрген сүйікті мультфильмдері дұрыс па? Алыстамаңыздар. Бар сұраққа жауапты біздің бағдарламадан біле аласыздар. Артрос немесе шор буын ауру кеңінен таралған ауру түрі. Әлемдік статистика бойынша жер халқының 10% осы сырқаттан зардап шегуде. Бұл буын ауруы көбіне жасы ұлғайған адамдарда көп кездеседі. Шор буынның бастапқы белгілері: буындар сырқырап, аяқ қолдың жұмыс істеуін баяулатады. Бұндай жағдайда сырқатқа дәрі-дәрмек көмектесе алмайды. Медицина ғылымдарының мамандары буын алмастыру отасы арқылы емдеуге кеңес береді. Сіздер білетін шығарсыздар, шеміршек ұлпасы қалпына келмейді. Ал біздің емдеу тәсіліміз, шеміршекті сол қалпында сақтап, мүжілуіне жол бермейміз. Бізде әр емделушіге жеке дара ем белгіленеді. Егер шор буын ауруының бірінші-екінші кезеңі анықталса, барлық мүмкіндікті пайдаланып емдеуге кірісеміз. Шор буынынан емделу жолдары көп, алайда сырқаттан толық емдейтін дәрі-дәрмек жоқ. Адамдар ем-дом шараларын бастап кетсе де, сырқат толығымен жойылып кетпейді. Алматы орталық қалалық клиникалық ауруханасының дәрігерлері өте сирек кездесетін емдеу тәсілін жүзеге асыруда. Мұнда заманауи аппараттың арқасында буын ауруын екпінді толқын тәсілмен емдеуді ұсынып отыр. Бұрында біз барлық физиотерапияларды барынша қолданатынбыз. Ол тек ауырып тұрған жерді басып қоятын. Ал қазіргі таңда осы аппараттың екпінді толқын тәсілімен емдеп қана қоймай, аурудың асқынып кетпеуін, әрі қарай салауатты өмір салтын жалғастыруына толықтай кепіл бере аламыз. Бұл аппарат спортшыларда жиі кездесетін шынтақ тобық созылмалы аурулардан емдеуге жақсы көмектеседі. Алматы орталық қалалық клиникалық ауруханасы шор буын ауруын емдеудің тың тәсілдері арқылы оң нәтижелер көрсеткен. Сондықтан жаныңызды қинамай бірден дәрігерге қаралып, денсаулығыңызды уақытылы күткеніңіз жөн. Шор буынның бірінші-екінші дәрежеде осы аппаратпен емдеуге болады. Егер аяғыңыздың ауырғанын байқаған жағдайда, бірінші кезекте травматолог ортопедке көрінгеніңіз жөн. Бірден рентген түсірілімдерін жасап, ем қабылдау процесін бастап, әрі қарай шор буын дәрежесін ұлғайып кетпеуін алдын алу қажет. Кейде адамдар шор буын ауруын буынның қабынуымен шатастырып жатады, бірақ буын ауруына басқаша ем қабылдайды. Сондықтан дәріханаға жүгіріп өз бетіңізше емделуден аулақ болыңыз. Бірден дәрігерден кеңес алуға келіңіз. Нақты тура диагнозыңызды қойып береді. Бағдарлама демеушісі Алматы қалалық клиникалық ауруханасы. Алматы орталық қалалық клиникалық ауруханасы – бұл Алматы қаласы бойынша бірегей аурухана. Егер емделуші біздің ауруханаға келсе, бұл жерде толық зерттеуден өтіп барлық медициналық сынамаларын тапсыра алады. Бұрынғыдай әр жерден жолдама әкелудің қажеті жоқ. Ауруханада барлық зерттеу орталығы бар. Сондықтан Алматы орталық клиникадан шықпай-ақ барлық емге қатысты зертхана сараптамаларын өтуіңізге жағдай жасалған. Тағы бір артықшылығы, шор буын ауруын емдеу барысында Алматы орталық қалалық клиникалық ауруханасының мамандары әрбір адамға қолайлы уақытта қызмет көрсете алады. Бұл ем-дом медициналық тегін көмекке жатпайды. Өйткені бізге емделушілер шұғыл түрде бұндай диагнозбен түспейді. Олар өздерінің ауруларын біліп келеді. Сондықтан да бұл аппаратта ем қабылдау тегін емес. Егер емделуші буын ауруының асқындырылған түрімен келсе, Алматы орталық қалалық клиникалық ауруханасында эндопротезерлік түрде буындарды ауыстыру тәсілін қолдана отырып, денсаулығына кепіл бере алады. Әрине, буын ауруларын асқындырмай, денсаулығыңызға сақтықпен қарағаныңыз жөн. Шоу-бизнестің шыңына шықсам деген Қалия осы күндері жатпай тұрмай еңбек етуде. Әні мен сәні жарасым тапқан бекеш бүгінгі сұлулығының сырымен бөлісуді жөн көрген.
Бұрын менің таңым жұмысқа 9-ға бару керек болса, 8:30-да оянып, тез жиналып жұмысқа кететінмін. Маған ол кезде соңғы минутқа дейін ұйықтап алғанды дұрыс санайтынмын. Ал қазір уақыт өте келе, мен есейдім. Оған қоса қазір дұрыс тамақтану ол сәнге айналды ғой. Соның себептері болу керек. Мен өзімді күте бастадым пайдалы шырындармен. Қалия таңертең ұйқыдан тұрған соң көп ойланбай бірден пайдалы дәрумендерге толы шырынын әзірлеуге кіріседі. Таңертең мен өзіме жемістерден және банан сүті қосылған және банан қатырылған жемістерден өзіме шырын әзірлеймін. Енді бұл мәзірді әр адам өзінің сүйікті қосындыларынан жасап ішсе де болады. Бірақ мен сіздерге бүгін өз қосындыларынан жасалған шырынды жасап көрсетейін. Біздің бағдарламаға арнайы Қалия таңертеңгі дәрумендерге толы пайдалы шырынның дайындалу жолдарымен таныстырмақ. Ал олай болса, қалам мен қағаздарыңызды дайындап жазып алыңыздар. Қалияның сұлулығының сыры осындай. Әншіге шығармашылық табыс тілейміз. Барлық балалар мультфильмдерді жақсы көреді. Балақайлар рахаттанып көгілдір экран алдында сағаттап мультфильмдер көруге әркез дайын. Алайда көп ата-аналар баласы тамашалайтын дүниелерге көп мән бере бермейді. Алдымен мультфильм тарихына тоқталсақ, ол туындыларды қандай мақсатпен шығарды екен? Ең алдымен кішкентай бүлдіршін ақ пен қараны, адалдық пен арамдықты ажырата білу үшін. Мультфильмнің басты педагогикалық міндеті осы. Бала өмір жайлы түсінікті қайдан алады? Ата-анасымен тілдесу арқылы ма? Жоқ, әлде өзінің қатарластарынан ба? Әлде кітап оқу арқылы, немесе бағдарлама мультфильмдерден бе? Бұл сауалдың жауабы құпия емес. Мектеп жасына дейінгі әрбір балақай өзін өзі тануы кезеңінде жүреді. Дәл осы уақытта баланың түйсігінде ақпараттарды қабылдау үдерісі шапшаң жүреді. Олар естіген көргенін сүзгіден өткізіп те үлгермейді. Егер баяғыда мультфильмдерді балаларға арнап шығарса, ал қазір кезде ол жас өспірімдер мен ересек адамдарға арналғандай, бірақ шектеу жоқ. Бала сол мультфильмді көре отырып, дүниетанымын қалыптастырады. Балаларды ашық жарқын түстер, жағымды дауыстар, тез жетілген кадрлар өзіне еліктіреді. Егер түстер ашық жарқын болып, мейірімді кейіпкерлерге толы болса, демек онда ол дұрыс дүниелердің қатарында. Ал егер мейірімсіз кейіпкерлерге толы мультфильмдерді балалар көріп оған қоса, сол мейірімсіз кейіпкерлердің іс-әрекетін қайталап жатса, тәрбие ісін дереу қолға алу қажет. Біз қайдан білеміз, көптеген қазіргі таңда көрсетіліп жатқан мультфильмдерде әртүрлі жағдайлар кездесіп жатады. Әр келген жаңалық миымызға түседі. Біз көру, есту арқылы өзімізге жаңа нәрселерді түсіне бастаймыз. Балаға көретін мультфильмін ата-ана таңдап беруі тиіс. Туындыны бүлдіршінге көрсетпей тұрып, бірінші ересектер қарап алғаны жөн. Себебі бүгінде жарық көріп жатқан мультфильмдердің барлығы дерлік тәрбиелік мәнде деп айтуға келмес. Әрбір бала мультфильмді әкесі және анасымен көрген дұрыс, және туындыға қатысты ата-анасы өз пайымын бөбегімен сөйлесе отырып түсіндіріп береді. Бұл баланы дамыта түсері хақ. Сонымен қатар, балалар осы арқылы әйел мен еркектің ойлау қабілеті ажырата алады. Егер сіз балаңызды жалғыз тәрбиелеп жатсаңыз, достарыңызды көмекке шақырудан қашпаңыз. Сұрақ-жауап арқылы баланың мультфильмнен қандай әсер алғанын жауап арқылы білуге болады. Әр ата-ана баласына көгілдір экраннан көрген бағдарлама мультфильмдерінен қандай әсер алғаны туралы біліп отырған жөн. Ең бастысы, бала тәрбиесін теледидарға сеніп, тапсырудан аулақ болыңыз. Күйбең тірлікті шетке сырып тастап, балаңызбен әңгімелесіп, оның дамуына жағдай жасаңыз. Сонда ғана кез келген мультфильм бүлдіршін тәрбиесіне оң әсер ете алады. Бағдарлама демеушісі Алматы қалалық клиникалық ауруханасы.